Selametsizler mi? WhatsApp'a? Yes. Ne? Ne olur? No link. Сәлеметсіздер ме? Қазір бірер минуттан кейін біз мамандық таңдау және грант атты семинарымызды бастаймыз. Мына жерде сұрақтарыңызды жазсаңыздар болады жанына. Және мен дауысым жақсы естіліп тұр ма? Мына жердің асыл там. Көрді ма? Сәлеметсіз бе? Қайтадан жібергеніңді айтсай, жаңадан жібердік қой. Я жаңадан жібердім. Жақсы, біз эфирімізді бастай берейік. Бүгінгі тақырып ол мамандық таңдау және грант деп айттық. Себебі екеуін бөлек-бөлек қарастыруға болмайды. Мамандық таңдайтын болсақ, міндетті түрде ол жерде ұбыты мәселесі және грант мәселесі талқыланады. Грант мәселесі қозғалады, себебі грантқа түсаламыз ба, түсалмаймыз ба, ол көпсін мазалайтын сұрақ. Яғни біз ұнататын мамандыққа, грантқа мүмкіндігіміз бар ма, жоқ па, сондықтан грант конкурсына қатысуға байланысты, ұбытыға байланысты, мамандық таңдауға байланысты әртүрлі моменттер болады. Сол мәселелерді оқушылардан көп деген келетін сұрақтар бар. Сол мәселелерді талқылап өтеміз. Және кешеден бері бізге жіберген сұрақтар болды. Сол жерде 15 шақты сұрақты таңдап алдық. Сол 15 сұрақтарға жауап беремін артынан. Баста мен 20 минуттай өзімнің айтатынымды айтып өтейін сіздерге жалпы. Бірінші, мамандық таңдауда ең көп шатасатын нәрселердің бірі ол мамандық жайлы толық ақпарат білмеуіміз. Ол мысалға, жалпы мен үш түрге бөлдім мамандықтарды. Ол атақты мамандықтар, түсінбейтін мамандықтар және қате түсінетін мамандықтар. Ол атақты мамандықтар дегеніміз барлығы білетін, мысалға айтайық, мұғалімдік, дәрігерлік деген сияқты мамандықтар. Өйткені оларды күнделікті көріп отырғандықтан, мысалы дәрігерге барған кезде дәрігер қандай жұмыс жасайтын, немесе мұғалімді күнде мектепте көрген соң мұғалімнің қандай жұмыс жасайтын білетін болғандықтан оларды атақты дедім да. Яғни немесе жаңа күнде еститін юрист, экономист деген сияқты құқық саласы сондай мамандықтар бар. Оларды да былайша айтқан кезде азды көпті білеміз оларды. Одан бөлек кейбір мамандықтар бар, еш түсінбейтін мамандықтар бар. Мысалға айтайық, атауын оқыған кезде де не істейтінін дұрыс түсінбейміз. Мысалға білмеймін, стандарттау және сертификаттау деп тұр мүмкін, немесе химиялық тағы бір нәрсе деген сияқты нелер болады. Енді аттары ұзақ ұзақ түсініксіз болып тұрады да. Бұл мәселелерге байланысты да ешқандай хабарымыз болмаған үшін білмегендіктен таңдамай жатамыз. Және қате түсінетін мамандықтар бар. Олар мысалға айтайық,
құрылыс саласы десе, мысалы мен ойлап кетесің, кірпіш қалап, жаңа үй салып атырады екенмін, немесе ауыл шаруашылығы десе, ауылда мал бағып жүремін деген сияқты, өсімдік шаруашылығы десе, өсімдік гүл егіп жүремін ба деген сияқты, солайынан қате түсінетін мамандықтар болады. Жалпы айтқан кезде, біздің дұрыс мамандық таңдау үшін сол мамандықтар жайлы толық ақпарат іздестіру керек біз өзіміз. Сол салада жұмыс істейтін адамдармен кездесуге тырысу керек біз. Солардан немесе жаңағы қоғамдық жүйелер арқылы сұрақтарыңыз болса сұрауға тырысу керек. Бұл қандай жұмыс, не жасайды деген сияқты. Мысалы біз кинодан көріп қате түсінетін нелерін біреу жаңағы юристте қате түсінетін не болуы мүмкін. Кинода жаңағы керемет сот жүйесінде жаңағы біреуді қорғап атады немесе тағы басқа не болып атады деген сияқты. Сондай или жаңағы бизнесмен деген қол қойып атады бір керемет кездесулерде деген сияқты. Бірақ оның артында қандай жұмыс бар екенін байқамауы мүмкін, қате түсінуі мүмкін. Сол үшін ол мамандықтар жайлы толығырақ зерттеу керек. Мысалы жаңа айтып отқан құқық саласында юрист жұмысы ол көбірек қағазбен жұмыс деген сияқты. Құрылыс саласындағылардың барлығы жаңа кірпіш тасып жүр деген сөз емес, жаңағы осындай керемет офистерде де отырып, бұл жерде проектировщик болуы мүмкін, тағы басқасы болуы мүмкін, әртүрлі жобасын сызатын, немесе архитектор болуы мүмкін жақсы дейді да, ол қышқалап, жаңағы сылақ-сылап жүретін адам емес те, жалпы айтқан кезде құрылысшы деген. Сондай қате түсінік болмас үшін максимальды түрде біз көп информация, көп ақпарат алуға тырысу керекпіз, өз мамандығымыз жайлы зерттеу керекпіз. Сол кезде біз саналы түрде шешім қабылдаймыз. Мына мамандыққа оқығым келеді, менің жаныма жақын деген сияқты. Егер біз білмей таңдайтын болсақ, атын бірінші рет естіп тұрмыз, не істейтінін білмейсің, кім болып жұмыс жасайтынын білмейсің, ол кезде ол как будто андай сияқты да, біздегі алдымызға көп бір жүз шақты жеміс беріп қойған, өмірі жеп көрмегенсің, дәмі қандай екенін білмейміз, и сол бойынша мынау жақсы шығар примерно деп ала саласында олай емес, оның дәмін татып көру керек, немесе соны максимально сезінуге тырысу керек. Ол қалай, сол жұмыс орнына барып көруге болады, немесе жаңағы әртүрлі сондай мекемелердің инстаграмдағы немесе жаңағы фейсбуктағы парақшалары болады, солардан зерттеп көруге тырысу керек те жалпы айтқан кезде. Немесе біздің жоу кезет деген приложениеміз бар, сол приложениемізде или осы инстаграм YouTube каналдарымызда мамандықтар туралы қолымыздан келгенше біз максимально ашып айтуға тырысамыз да, мысалға сол ақпарат әртүрлі сондай мысалы нелерден ақпарат алуға тырысу керек. Яғни біз білмейтін мамандығымыз жайлы шешім қабылдамау керек. Маған мынау ұнайтын шығар деп. Бізде өткен жылдар болатын, мысалы айтады, мен IT мамандығына түстім, бірақ IT деген не ол дейді да, грантқа неге түсіп қойған, бірақ не екенін білмейді жалпы айтқан кезде. Или мысалға ана жерде біреу жазыпты, фармация маманы шекті бал қанша дейді. И фармация деген бар, сосын мысалға фармацевтикалық өндіріс технологиясы деген бар. Атында фармация болған үшін жұрттың бәрі сол фармацевтика технологиялар өндірісі ма, соған тапсырып кетеді да жаңағы. Біреу өндірістік сала, біреу болса фармацияның өзі де жалпы айтқан кезде. Біреуі өндіретін жағы, біреуі өндірмейсің, но аптека сол жағы да енді. Екеуі екі түрлі, бірақ атауында бірдей сөз болған үшін бәрі таңдай береді. Вот сол мәселелердің бәрін тереңінен зерттеу керек, не істейтінін білуге тырысу керек. Одан кейін мәселелер, сұрақтарыңызға артынан жауап беремін міндетті түрде. Қазірше айтып өтейін жаңағы жалпы проблемаларды. Бейіндік пәндерді шатастырып жатады одан кейін оқушылар көбінесе. Оның себептерін түсіндіріп өтейін, нешін шатастыратын. Ол бірнеше жыл бұрын осыдан мамандықтар топтастырылды. Жалпы айтқан кезде университеттің мамандықтары дегенді мамандықтар емес, білім беру бағдарламалары деп ауыстырды және соларды топтастырды. Топтастырған кезде кейбір мамандықтардың бейіндік пәндері өзгеріп кетті. Мысалға айтайық, әлемдік экономика, халықаралық құқық деген мамандықтар мысалға бұрын ағылшын тапсыратын тұғын, халықаралық болғандықтан. Ал қазір халықаралық құқыққа дүниежүзі тарихы, адам қоғам құқық тапсырады. Ал әлемдік экономикаға математика, география тапсырады. Сол сияқты кейбір мамандықтардың бейіндік пәндері өзгеріп кетті. Сол жерден шатасып отады. Или мысалы былай ойлайтындар да бар. Биология мұғалім болу үшін биология, география тапсырамын деп ойлайтындар бар. Или география мұғалім болу үшін де сол биология география тапсырсам жарайды екен. Жоқ, мысалға биология мұғалім болу үшін биология химия тапсыру керек, география мұғалім болу үшін география дүниежүзі тарихы тапсыру керек мысалға. Сол сияқты шатасып жатады. Оны нақтылап біліп алу керек.
сіздің өзіңіздің ойлап жүрген арманыңыздағы, мақсатыңыздағы мамандыққа тапсыру үшін қандай бейіндік пән керек? Бейіндік пәндерге сәйкес келетін мамандықтардың тізімін жақсылап қарап алыңыздар. Оны да біздің жол.кз деген приложенияға кірсеңіздер, негізгі бөлімде бейіндік пәндерді таңдайсыз өзіңізге қалайтын, сол бойынша қандай мамандықтар бар, барлығын көріп шықсаңыз болады. Және атаулары өзгерді, сол үшін де шатастырады кейбірлер. Мысалға айтайық, дефектология мамандығы мысалға іздеп жатады, қайықта ол неге жоқ деген сияқты сұрап жатады. Дефектология мамандығын мысалға атауын арнайы педагогика мамандарын даярлау деп ауыстырып жіберді да мысалға. Сол сияқты мамандықтардың кейбіреулерін атауы өзгергендіктен де несін шатастырып жатады бейіндік пәнін таппай қай жақта екенін. Кейін бейіндік пәндердің саны өзгерді да. Бұрын бірақ бейіндік пән болатын еді, қазір екеу қылды да мысалға. Ол бұрын дегенім 3-4 жыл бұрын. Сондықтан да кейбіреулер ескі ақпарат бойынша шатастырып жатады. Одан кейін бізде грант түрлері бар, әртүрлі грант тұр. Негізі түрлі-түрлі грант бар. Сол гранттардың әрқайсының шарттары әртүрлі. Қандай грантқа не үшін тапсырып жатқандарын білмейтін болсаңыз, мүмкіндігіңізде өзіңіз саралай алмайсыз да, анализ жасай алмайсыз. Сол үшін жақсылап түсініп алу керек. Мен сіздерге айтып өтейін қазір 5 түрін. Бірінші жалпы грант бар. Ол бүкіл гранттардың көп бөлігі осы жалпы грант болып саналады. Жалпы грант дегеніміз ол мемлекеттен бөлінетін, мемлекеттік бюджеттен бөлінетін кәдімгі грант. Ең көп осыған бөлінеді. Общий грант дейді. Бұл жерде басты түсінетін қағида, ереже ол грант мамандыққа бөлінеді жалпы грантта, университетке емес. Яғни мен бір мамандыққа мысалы үшін айталық общая медицина, я, жалпы медицина дейік. Жалпы грант бойынша грантқа түскен болсам, ол университеттің қатысы жоқ ол жерде конкурста, тек қана мамандыққа байланысты болады. Ал егер сол мамандық бойынша басқа да гранттар болатын болса, университеттің қатысы болуы мүмкін. Ал жалпы грантта тек қана мамандыққа байланысты университет рөл ойнамайды. Көбісі бидеп айтып жатады, мысалға, Алматыға конкурс жоғары екен. Ол жаққа шанс аз ғой, түсе алмаймын. Мен мысалға айтайық, өзім ауылымда Қостанайда қала берейін, немесе Қызылордада қала берейін деген сияқты пікірлер де болып жатады. Жоқ, егер жалпы грантқа тапсыратын болсаңыз, Қызылордаға тапсырасыз ба, Қостанайға тапсырасыз ба, Алматыға тапсырасыз ба, Астанаға тапсырасыз ба, шанс барлығында бірдей. Өйткені ол жалпы грант университетке, қалаға ешқандай қатысы жоқ, тек қана мамандыққа байланысты. Бұл жалпы грант. Одан кейін екінші түрі атаулы грант деген бар. Атаулы грант деген орысша целевой деп айтылады, целевой грант. Атаулы грант дегеніміз ол мемлекет тарапынан беріледі ол да, бірақ кейбір мамандықтарға арнайы сол белгілі бір университеттерге беріледі. Мысалға біздегі IT саласы бойынша, ақпараттық технологиялар саласы бойынша үш университетке атаулы грант бөлінеді. Ол КБТУ университеті, МУИТ, Халықаралық ақпарат технологиялар университеті және Астана IT университеті. Осы үш университетке IT саласы бойынша, яғни ақпарат технологияларға қатысты екі мамандық бар ол жерде, ақпарат технологиялары және ақпараттық қауіпсіздік жүйесі деген мамандық. Система информационной безопасности орысша. Вот сол мамандықтарға целевой грант бөлінеді. Одан кейін серпін бағдарламасы бар. Бұл жерде жаңағы айтқандай, егер мен мысалға айтып КБТУ-ға түскен болсам атаулы грантпен, мен басқа университетке ауыса алмаймын, өйткені сол грант сол КБТУ университетіне берілді да. Ол жерде КБТУ университетінің шансы бөлек, жалпы гранттағы IT-дің шансы бөлек. Және мысалға айтып КБТУ-дың шансы, грантқа түсу шансы бөлек, МУИТ-қа грантқа түсу шансы бөлек, или Астана IT университетіне грантқа түсу шансы бөлек, өйткені әрқайсының конкурсы бөлек-бөлек болады. Жаңағы целевой гранттардың конкурсы бөлек, жалпы гранттікі бөлек болады. Сондықтан олар сәл несі басқаша болады шансы грантқа түсу. Одан кейін серпін бағдарламасы бар. Серпін бағдарламасы негізінде біз 5000-дай жыл сайын грант бөлініп келе жатыр. Ол оңтүстік аймақтағы, яғни жұмыс күші көп аймақтағы оқушыларды солтүстік аймаққа, солтүстік шығыс жұмыс күші аз аймақтарға
көшіру мақсатында сол жаққа оқу орындарына ұсынылған гранттары. Олар негізінде көбінесе серпін бағдарламасы бойынша грантқа түсу оңайырақ болады. Яғни 50 балл көп мамандық бойынша, педагогикалық мамандық болса 70 балдан асқан болсаңыз грантқа түсіп жатады. Себебі ол жерде конкурс азырақ, көбісі барғысы келмейді, сол үшін аз. Мысалға биыл 5000 грант бөлінді, бірақ соның 4000-дайы игерілмей қалды, өйткені ешкім тапсырған жоқ. Сол жерге 4000 бала тапсырса, оңтүстіктен түсетін еді. Бұл жердегісі нақты аймақтарға бөлінген, ол Тараз, Жамбыл облысы, Түркістан облысы, Қызылорда облысы, Алматы облысы қатыса алады. Осы облыстардағы ауылдық квотасы бар оқушылар жаңағы солтүстіктегі облыстар, шығыстағы немесе Қарағанды облысында да болады. Сол облыстарға не тапсырса, грантқа, конкурсқа серпін бойынша қатыса алады және оған грантқа түсу ықтималдығы өте жоғары, өйткені жаңа айтқандай конкурс өте аз болады. Одан кейін әкімдік грант деген бар, ол жаңағы жалпы гранттың конкурсы бәрі біткеннен кейін акиматский гранттар болады. Олар примерно август айында болады. Өз облысыңызға, мысалы жалпы айтқаныңыз, әр облыс өзіне керекті мамандар бойынша, жетіспейтін мамандар бойынша сол облыстық бюджеттен қаржы бөледі өзінің облысында оқыту үшін. Яғни өзінің облысына қажетті мамандарды оқыту үшін. Оның негізгі шарты кейін бітіргеннен кейін сол облыста жұмыс жасау. Сол үшін өз облысыңыз оқушыларды оқытуға ақша бөледі да. Ол да көбінесе педагогикалық мамандықтарға бөлінеді, өйткені педагогикалық мамандар әр облыста жетпей жатады. Сол үшін солайынан әр облыстан бөліп жатады. Одан кейін ректор гранты деген бар. Ол әр университеттің ішкі гранты. Оған жалпы айтқан кезде көбінесе алтын белгі немесе жоғары балл алып грантқа түспей қалған оқушылар ішкі грантына тапсырса болады, немесе әртүрлі скидкалар жасайды. Ол енді ешқандай мемлекеттік емес, әр университеттің өзінің шешімі, әр университетте әртүрлі шарттар болуы мүмкін, оны университеттерге хабарласып білу керек болады. Одан кейін бізде мындай сұрақтар болып жатады. Енді мысалы грантпен оқығаннан кейін 3 жыл жұмыс жасау міндетті ме? Әрине, мемлекет сіздер үшін жаңағы ақша шығарып оқытып жатқаннан кейін артынан бұны өтеу міндетті, өтеу деген кезде 3 жыл осы Қазақстанда жұмыс жасау керек өз мамандығы бойынша. Одан кейін грант сақтай отырып басқа университетке ауыса аламын ба деген сұрақ болады мысалға. Ол болады, бірақ мынаны қарау керек. Университеттердің статусы бірдей болу керек. Яғни сіз жай университетте оқып жүріп ұлттыққа ауыса алмайсыз, өйткені мемлекет тарапынан төлетін ақша екеуіне екі түрлі болады. Және жалпы грантта болсаңыз ғана ауыса аласыз. Ал егер целевой, серпін, тағы басқа нелер грант түрлерімен оқып жатқан болсаңыз, ауыса алмайсыз. Нашар баға гранттан айыра ма дейді. Я, университеттерде GPA деген болады, бағалау жүйесі. Егер сіз GPA 3-тен төмен болатын болса, сізді стипендиядан айырады. Ал GPA 2.0-дан төмен болатын болса, гранттан да айырады. Яғни мемлекет нашар оқитын оқушыға, студентке ақысын төлеп оқытпайды да. Ол үшін сіздің үлгеріміңіз жақсы болу керек. Және жаңа стипендия дедік, шәкіртақы қанша да? Мысалға қазір шатаспасам 26 мың теңге, ал мұғалімдік мамандықтарға 42 мың теңге шәкіртақы беріледі. Ол шәкіртақыдан айырылып қалмас үшін жаңағында айтқанымдай GPA 3.0-ден төмен болмау керек. Одан кейін мына жерде қарап отырсам, сұрақтардың да ішінде біраз нелері бар. Жаңа басында келген сұрақтардың мен жаңа презентацияның тақырыбына да байланысты шекті балл туралы сұраған, мынандай мамандыққа шекті балл қанша болады деген сияқты көп деген сұрақтар сұрайды. Или мысалға ЕЗУ-ға өту үшін мен қанша балл жинау керекпін деген сияқты сұрақтар болады. Негізі шекті балл деген ол университетке емес, жаңағындай айтқандай мамандыққа байланысты. Шекті балды бүйтіп бөлсек болады. Бірінші грантқа шекті балл деген бар, және ақылы бөлімге, яғни платныйға шекті балл. Шекті балл дегеніміз ол проходной деп айтатынбыз. Грантқа шекті балл дегенде ол мемлекет ешкім бекітпейді, ол конкурс нәтижесінде белгілі болатын нәрсе. Мысалы үшін айтайық, бір мамандық бойынша, мысалы айтайық, менеджмент мамандығы бойынша 400 грант бөлінді дейік та, соған 1000 адам тапсырды. Алғашқы балы ең жоғары 400 адамды алады, 1000 адамның ішінен 400 адамды алады да алғашқы. Соның ең соңғысын біз проходной деп айтамыз да, жаңағы 400-ші баланы, мысалға ол 110 алған болсын. Демек, менеджмент мамандығына биыл грантқа шекті балл 110 болыпты дейміз. Ол конкурс нәтижесінде. Егер бәрі жоғары балл жинаған болса,
проходной көтеріліп кетуі мүмкін. Бәрі жақсы бал жинаған болса, шекті бал 120 болыпты деген сияқты. Мысалға айтайық, өткен жылы 2020 жылы осы оқу жылында ұбытыда көшіру мүмкіндігі почти болмады дейік та, өте қатаң болды дейік. Сол себепті де көбісі жаңа көшіре алмады, не істей алмады. Жалпы айтқанда, 2019 жылға қарағанда шекті балдардың көбісі төмендеді жалпы. Мысалға менеджментқа бұрындары 120-125 балл болатын болса, 2020 жылы 110 балл болды. Яғни бұл айтқым келіп отырғаны, оқушылардың жалпы көрсеткішіне байланысты, сол мамандыққа қанша адам тапсырады, және барлығы сол тапсырғандардың деңгейі қандай болды, соған байланысты шекті балл өзгеріп отырады. Оны алдын ала айта алмайды, алдын ала белгілі болмайды. Тек қана алдын ала болжам жасауға болады, яғни мынандай болуы мүмкін деп прогноз жасауға болады да. А бірақ нақты ешкім оны айта алмайды, өйткені әлі болмаған нәрсе, конкурс нәтижесінде ғана болады. Басты айтып өткендей, оны мемлекет бекітпейді. Одан бөлек, ақылы бөлімге шекті балл деген бар. Мысалға ол 50 балл, 140 балдың 50 балын жинасаңыз, сіз университетте оқу құқығына ие боласыз. Бірақ бұның тағы бір жерлері бар. Кейбір мамандықтарға немесе кейбір университеттерге осы мемлекет тарапынан бекітілген шекті балдар әртүрлі. Мысалға педагогикалық мамандықтарға 70 балл, басқа мамандықтарға 50 балл болса, педагогикалық мамандықтарға 70 балл. Яғни 70 балдан төмен болса, сіз педагогикалық мамандықтарды таңдай алмайсыз. Грант конкурсына тапсыра алмайсыз. Университетке педагогикалық мамандыққа ақылы болса да оқиым деп айта алмайсыз, өйткені 70 балдан асырмаған болсаңыз. Ал 70 балдан асырсаңыз, смело тапсыруға болады оған. Және сол сияқты медициналық мамандықтар бар. Медициналық мамандықтарға 65 балл мысалға. 65 балдан ассаңыз ғана медициналық мамандықтар таңдауға болады. Одан кейін ауыл шаруашылығы да сондай 65 балл. Ауыл шаруашылығына байланысты, өсімдік шаруашылығы, мал шаруашылығы, агроинженері, там жалпы ауыл шаруашылығы деген мамандықтардың барлығы 65 балл. Одан кейін ұлттық жоғарғы оқу орындары бар. Олардың мемлекет тарапынан бекіткен шекті балы 65 балл. Бірақ бізде өткен жылдан бастап әр университет өзінің шекті балын қою құқығына ие болды. Сондай заң шықты. Сол бойынша кейбір университеттер өзінің шекті балын өзгертті. Мысал үшін өткен жылы үшеу өзгертті. Мен шатаспасам, қалғандары өзгерткен жоқ. Ол Казну. Қазақ ұлттық университеті Әл-Фараби атындағы, олар 100 балл қойды көптеген мамандыққа, кейбір мамандықтарға 90 болды, кейбір мамандықтарға 110 болды, бірақ жалпылама орташа айтатын болсақ 100 балл қойды. Одан бөлек Сәтбаев университеті, Сәтбаев университеті Алматыдағы 70 балл қойды, олардікі негізі 65 еді ғой жалпы ұлттық университеттердің бәрі. Ол Сәтбаев университеті 70 балл қойды, және Астанағыдағы Астана IT университетінікі негізінде ұлттық емес, олардікі 50 еді, олар өздеріне 65 қойды, 65 балдан төмен қабылдамаймыз деп. Вот. Яғни былайша айтқан кезде оны бақылап отыру керек, және бізде хабар шыққан кезде бізде жариялайтын боламыз өзіміздің Instagram парақшамызда және приложениемізде. Және әр пән бойынша, шекті бал бойынша оқушылар шатасып жатады. Негізі өткен жылғы шарт бойынша әр пәннің, яғни оқу сауаттылығы, Қазақстан тарихы, математикалық сауаттылық және екі бейіндік пән әр қайсынан ең кемінде 5 балл жинау керек. Бұрындары сәл басқаша болған еді. Осыдан бірнеше жыл бұрын мектеп аттестациясы мен ұбыты екеуі бірге болатын. Сол кезде ол ұбытыға баға қойылатын еді. Қазір баға қойылмайды ешқандай. Сол кезде сәл-сәл басқаша тұрған. Мысалға баға қойылған кезде 15-тен төмен болса 2 деген сияқты. Сөйтіп сұрап жатады, 2 алып қалсам грантқа тапсырмайын ба деп. Жоқ, ұбытыға баға қойылмайды. 15-тен төмен болса деген не жоқ. Тек қана шарты ол әр пәннен ең кемі 5 балл болу керек. Яғни математикадан 5 балл алсаңыз, бұл тапсыра аласыз. И общий ең кемінде барлығы 50 балдан төмен болмау керек. 15-тен төмен болса да ешнәрсе қылмайды. Грант конкурсына тапсыра аласыз. Одан кейін айтатын маңызды мәселелердің бірі ол грант конкурсында таңдауды қалай жасау керек. Вот осы мәселе. Бұл жерде де жоғары бал алып, өткен жылда көрдік мысалға, жоғары бал алған, бірақ дұрыс таңдамау нәтижесінде грантқа түсе алмай қалып жатқандар. Мысалға, егер жалпы грантқа тапсырып жатқан болсақ біз, бір мамандықты 4 рет жазуға болмайды. Қайталап жазатын болсақ, негізі енді қалай айтсам, жаза берсеңіз болады, бірақ өз шансыңыз азайып қалады. Мысал үшін айтайын. Мысалға айтайық,
жалпы медицинаны айтайық та, мысалы, жалпы медицинада медицинский квота деген болады. Медицинский квотаға байланысты ол тек Асфендияров университетіне бөлінеді, медквота. Вот енді қарайтын болсақ, біріншісіне мен Асфендияров сол медквота бойынша Асфендияровқа жазсам, екіншісіне общий медицинаны, жалпы медицина, екіншісіне тағы жалпы медицина, бірақ уже мысалы айтайық, Астанадағы Муан жазайық, екінші университет. Бірақ үшіншісіне уже қайталап жазуға болмайды. Өйткені біріншісі медквота бойынша, медквота бойынша, екіншісі жалпы грант бойынша. Одан кейінгісі қайтадан жалпы грант болып кетеді қалған университеттердің барлығы. Оларды қайталап жазғанда мағынасы жоқ. Уже басқа мамандық, мысалы педиатрия, стоматология, тағы басқа мамандықтар таңдау керек болады да. Қоғамдық денсаулық сақтау деген сияқты медициналық басқа мамандықтар. Яғни немесе кейбір мамандықтар бар. Мысалы айтайық, құрылыс саласы дейді. Құрылыста ешқандай квотада, ешқандай бөлек грантта жоқ, целевой грантта ешнәрсе жоқ. Құрылыс дегеніміз тек қана жалпы грант бойынша. Вот енді ол жалпы грант бойынша біріншісіне құрылыс, екіншісіне мысалы Казгасап құрылыс, екіншісіне құрылыс Тынышбаев, үшіншісіне құрылыс тағы бір нәрсе деп Сатпаев, төртіншісіне құрылыс тағы бір неге деп жаза берудің ешбір мағынасы жоқ. Егер біріншісіне түспесең қалған үшеуіне де түспей қаласың, өйткені ол жалпы грант барлығы. Ал енді мысалға басқа случайларды айтайын, басқа жағдайларды. Мысалы, IT саласы, ақпарат технологиялар саласында целевой грант бар. Біріншісіне целевой жазсаңыз болады. Біріншісіне мысалы айтайық, Астана IT университетіне ақпарат технологиялар. Екіншісіне Сулейман Демирель атындағы университетке ақпарат технологиялар деп жазсаңыз болады. Өйткені біріншісі целевой, жаңа айтқандай, атаулы грант Астана IT университеті. Екіншісі болса, СДУ-ға жалпы грант. И уже үшінші төртіншілеріне біз жалпы грант емес, басқа мамандық таңдау керек. Ол жерде не болады? Мысалы айтайық, ақпарат технологияларға ең жақын дегендер ол ақпараттық қауіпсіздік, немесе одан кейін радиоэлектроника и технология деген сияқты мамандық бар. Жаңағы не RED деп айтады қысқаша. Вот сол RED-ті жазсаңыз болады. Радиоэлектроника және телекоммуникация деген. Вот сол сияқты алғашқы екеуін бірдей қып жазғанымызбен біреуі целевой, біреуі жалпы, уже одан кейінгілерін басқаша мамандық таңдау керек болады. Жалпы айтқан кезде бұған байланысты әрине біз әлі де айтатын боламыз. Жеке келген сұрақтарға да жауап беруге тырысамыз. Инстаграмда жауап беруге тырысамыз. Бұл жайлы егер қазір түсінгендерім жеткіліксіз болатын болса. Одан бөлек жаңағы арнайы квоталар бар бізде. Ол жаңа медицина саласына байланысты айтып кеткен медквота бар. Ол тек Асфендияров университетіне бөлінеді. Мысалға айтайық, өткен жылы 500 грант сол Асфендияров университетіне бөлінді, ол медквота дейді. Одан бөлек педквоталар бар, педагогикалық квота. Олар әр өңірлерге беріледі. Мысалға айтайық, мен математика мұғалімдігіне түскім келеді. Егер ЖМПУ-ға немесе АГУ, Абай университетіне тапсыратын болсам, олар общий грантқа кетеді. Ал егер мен өңірлерге жалпы айтқанда, мысалы айтайық, Петропавлдағы Қозыбаев атындағы университетке тапсыратын болсам, ол жерде жалпы грант бойынша қарайды бірінші, ол бойынша болмаса педквота бойынша қарайды, педквота болмаса, мысалы серпін сіздің мүмкіндігіңіз болса, серпін бойынша да қарай алады. Жалпы айтқанда оңтүстіктен солтүстікке тапсырып жатқан болсаңыз. Егер серпін жоқ болса, тек екі нәрсе бойынша, жалпы грант бойынша, сосын педквота бойынша бойын. Яғни негізі не үшін жасалған, өңірлерде педагогикалық мамандықтарға адамдар аз баратын болған үшін әртүрлі, бірақ ол жақтағы мектептерге де мұғалімдер керек. Сол үшін педагогикалық мамандықтарға арналған гранттарды өңірлерге бөліп тастаған. Тек қана барлығы Алматы Астанада оқыса, ана өңірлерге ешкім бармай қояды деп та. Сондықтан ол жерде шансы көбірек болады уже. Мысалға барлығы Абайға, ЖМПУ-ға тапсыруға тырысады дейік, бірақ жаңағы өңірлердегі әртүрлі, сол барлық аймақтардағы педквоталар бөлінеді, ол жерде мүмкіндік көбірек жалпы айтқанда. Одан кейін енді ұлттық қазақ бірақ шетел азаматтары, немесе мүгедектігі бар балдар дейік, мысалға жетім деген сияқты әртүрлі тағы квоталар бар. Олар жалпы квотаның 1-2% бөлінеді, яғни жалпы гранттардың 1-2% мөлшерінде грант сол квоталар бойынша бөлінеді. Одан кейін ұбт тапсырмай жоғарғы оқу орнына түсуге бола ма дейді. Кейбіреулер айтады, бұрын жаңағы колледжден кейін ұбт тапсырмайтын уақыттар болған кезінде, сол сияқты колледжге барсам ұбт тапсырмайын ба деген сияқты ойлайды. Жоқ, барлығы ұбт тапсырады. Негізі екі ақ жағдай бар. Бізде екі үш жағдай бар деп айтайын.
ұбыты тапсырмауға болатын ол жағдайларды мұқият тыңдап алыңыздар. Бірінші, жаңағы, егер мен грантқа тапсырмайтын болсам, және колледж бітіріп атқан болсам, колледжден кейін өз мамандығым бойынша жалғастыратын болсам, ұбыты тапсырмауға болады. Яғни, бірақ грантқа қатысамайсыз. Және өз мамандығыңыз, колледждегі мамандығыңыз бойынша жалғастыру керексіз. Бірақ мен колледж бітіріп атырмын, өз мамандығым бойынша жалғастырам, и грантқа түскім келеді дейтін болса, ұбыты тапсыру керек. Одан бөлек, өз мамандығым емес, колледждегі басқа мамандық бойынша жалғастырам дейтін болса, ол кезде ақылы бөлім болсын, грантқа болсын, сіз ұбыты тапсыруға міндеттісіз. Бір мүмкіндік бар, ол SAT деген ағылшынша жалпы айтқан кезде Американың емтиханы бар, біздің Американың ұбытысы десек болады. SAT деген ол жақта да біздің ұбыты сияқты екі бөлімде, SAT reasoning деп айтады. SAT reasoning деп айтылады. Қазір бір минут. Аха. Екінші бөлімі ол SAT subject test деп айтады. Яғни бейіндік пәндері сол екі біреуінен reasoningнан 1050 балл, ал subject testінен 650 балл жинайтын болсаңыз, сізге ұбытыдан 140 балл алған сияқты 140 балл қойып береді, сондай сертификат береді. Демек, 140 балл дегеніміз ол кез келген мамандыққа грантқа түсе аласыз деген сөз. Вот сол арқылы тапсыру. Және үшінші мүмкіндік ол Қазақстандағы университеттердің ішіндегі Назарбаев университетіне ол жаңағы SAT сияқты өзінің емтиханы бар, сол өзінің емтиханын тапсырып, немесе сол SAT, IELTS деген сияқты емтихандарын тапсырып түсуге болады, ұбыты тапсырмасаңыз болады Назарбаев университетіне түсу үшін. Яғни басқа кез келген жағдайда сіз грантқа түскіңіз келетін болса, онда ұбыты тапсыру міндетті. Енді жалпы айтатын болсақ, осы айтып атқан ақпараттарым, немесе тағы басқа ақпараттар, мамандықтарға байланысты, университетке байланысты, қай университетте қай мамандық бар, қай университетте қай мамандықтың проходной қандай деген сияқты, қай университетте қай мамандық жақсы оқытады деген сияқты ақпараттардың барлығы біздің приложениемізде бар. Мына жерде мен көмекшім қазір комментарийға жазып өтті қосымшаның несін, ссылкасын, соған басып жүктеп алсаңыздар да болады. Және мен кеше келген сұрақтарға жауап беруге тырысайын қазір. Бір бөлігін 14 сұрақ бар екен менде, соларға жауап берейін. Бірінші, екінші, үшінші ұбыты қашан болады, қалай болады, электронный ма, қандай өзгерістер бар дейді. Өте жақсы сұрақ. Биыл ұбытының форматы өзгереді. Және осыған байланысты оқушыларда енді әрине өзгеріс болған соң көптеген толқулар жаңағы қалай болады деп уайымдап жатқан болуы мүмкін. Соған байланысты айта өтейін. Бірінші, екінші, үшінші ұбыты дегеніміз бірінші де былай қарасақ болады. Январдікі, яғни қаңтарда болатын ұбыты ол қаңтардың 15-леріне қарай болады. Шатаспасам осы декабр. Желтоқсан айының соңына қарай, ортасына қарай тіркелу басталады. Тіркелу тест центр кезе сайты арқылы тіркелу болады. Соған тіркеліп, сіздер қаңтардағы ұбытыға тапсырсаңыз болады. Қаңтардағы ұбытыда ешқандай өзгеріс болмайды. Өткен жылы қандай болған болса, тура солай болады. Қағаз күйінде ешнәрсе өзгермейді. Одан кейін негізгі өзгерістер ол марттан бастап болады деп жатыр, наурыз айынан бастап. Яғни бұрынғыдай бекітілген уақыты болмайды. Электронды түрде болады. Мен ол жайлы біз Instagram парақшамызда және приложениеде пост салдық өзгерістерге байланысты кейбір нелердің моменттерін қазір айтып өтейін. Біріншісі, наурыздың бірінен бастап маусымның 30-ына дейінгі аралықта 3 рет өзіңіз қалаған уақытта тапсыра аласыз да. Себебі бұл қағаз бен электронды бұрынғыдай болмайды. Қағазбен болмайды, электронды түрде болады. Электронды тапсыратын болғандықтан көп нәрселер, жаңа нәрселер енгізуге мүмкіндік туды да. Яғни сіз қарайсыз, сайтқа кіресіз, қай уақыт, бос уақыт бар қарайсыз, наурыздың бірінен бастап. Кім біреулер мысалға тіркеліп қойған болса, кейбір уақыттар бос болмауы мүмкін. Өзіңізге ыңғайлы бос уақытты таңдайсыз да, мен осы уақытта тапсырам деп, сол уақытта бекітілген аудиторияға барып, жаңағындай компьютерлік классқа тапсырасыз. Сол жерде төбеңізде жаңа камера болады, алдыңызда компьютер болады. Сол компьютерден сұрақтар шығады, компьютер арқылы тапсырасыз. Енді онлайн тапсырумен шатастырмау керек. Онлайн деген ол үйіңізде интернет арқылы тапсыру, олай емес. Бұл
компьютерный класқа барып, сол өздері бекіткен сол класта тапсырасыздар да. Және сол марттың 1-нен, наурыздың 1-нен маусымның 30-ына, июньнің 30-ына дейінгі аралықта 3 рет тапсыру құқығы бар сіздерде, бір ақ рет емес. Яғни бір рет тапсырдыңыз, нәтижеңіз көңіл толтырарлықтай болмайтын болса, тағы да тіркеліп, тағы тапсырсаңыз болады. Ол да көңіл толтырмаса, тағы тіркеліп, тағы тапсырсаңыз болады. Және сол 3 рет тапсырған кезде бейіндік пәндерді ауыстырсаңыз да болады. Мысалға айтайық, мен біріншісінде математика, физика тапсырып қойдым. И маған 60 балл жететін болса, мен 80 балл алып қойдым дейді, вообще. Жарайды. Енді мен өзімді математика, география мен финансқа да тексеріп көргім келіп жатыр дейсің да, мысалға. Ақыры математикаға дайындалған, география қатты қиын емес, может 2 ай дайындалып, тағы да математика, география тапсырып қояйын. Мүмкін финансыға балым жетіп қалатын шығар деп, 10 та тапсырып қойсаңыз болады. Жалпы айтқан кезде, сосын сол 3 рет тапсырған болсаңыз, 3 реттің қайсысын таңдайтыныңызды өзіңіз білесіз. Біреуін таңдап, грант конкурсының на қатысасыз. Сол бір сертификатын аласыз үшеудің и грант конкурсына тапсырасыз. Ол үш рет тапсырған кезде біреуі тегін, екі ретінде ақылы. Ақылы дегеніміз ол шамамен 2,5 мың теңге. Анау айтқандай қатты қымбат емес. Барлығын мүмкіншілігі болады деп ойлаймын оған. Жалпы өзгерістер осы. Жалпы ал сұрақтың жалпы контентке байланысты айтатын болсақ, сұрақтардың форматы өзгере ма деген сияқты. Негізі оқулықтар 10-11 сыныптың оқулықтарына сай болу керек. Өйткені жаңа форматта жасалған оқулықтарды оқыдыңыздар сіздер, сол формат бойынша сұралу керек. Оған байланысты нақтылайын. Енді бұл әлі жоба күйінде бекітілген жоқ. Осы 90 айында бекітілу керек бұл жоба. Нақты бекітілген кезде біз міндетті түрде тағы жариялайтын боламыз. Және толық қандай айтамыз. Өйткені кейбір детальдар әлі белгісіз. Мысалға шығармашылық емтиханын қалай тапсырады, 10 та 3 рет тапсыра ала ма деген сияқты моменттер әлі нақтыланған жоқ. Менің дауысым жақсы естіліп тұр ма? Естілмей қалса, сіздер міндетті түрде жазыңыздар. Одан бөлек, тағы да бір сұрақ сұраған, өзгеріске байланысты айтып өттік. Ауылдық квотаға бал қосыла ма дейді. Ауылдық квотаға бал қосылмайды. Соны көп шатысады. Мен мысалы 60 балл алдым, маған тағы 5 балл қосып береді ғой дейді кейбір балдар. Жоқ, ешқандай бал қосылмайды. Ауылдық квотаға тек қана конкурсы бөлек болады. Ол қалай түсіндірейін. Мысалға бір белгілі бір мамандыққа 100 грант бөлінді делік. 100 грант бар. Соның 70 грантын ауыл баласы болсын, қала мектебінің баласы болсын, барлығы қатыса береді. Ең жоғары алған 70 бала соған түседі. Одан кейін тағы 30 грант қалып қойды да. Ол 30 грантқа тек қана ауыл мектебінің түлектері ғана қатыса алады. Қала мектебінің түлектері қатыса алмайды. Сондықтан тек қана ауыл мектебінің түлектері ғана тағы қатысқандықтан конкурсы жалпы айтқан кезде азырақ адам қатысады да. Демек конкурсы төменірек болады. Ең жоғарғылар мынаған 70-і кетті, тағы 30-ы қалды. 30 грант. Уже надан төменірек болады да жалпы айтқан кезде. Мысалға жалпы грант бойынша белгілі мамандыққа шекті балл 110 болған болса, ауыл квотасы бойынша 100 болуы мүмкін да, өйткені ол міндетті түрде жалпыдан төменірек болады. Яғни 10 балл қосылмайды, просто конкурсы бөлек болғандықтан шекті балл төменірек болады. ОБТ-да физмат таңдайтындарға калькулятор беріле ма дейді. Иә, өткен жылы калькулятор берілді, ол жерде бірақ инженерный калькулятор емес, ол қарапайым калькулятор, тек қана қарапайым жағы қосу, көбейту, бөлу, азайту амалдарын ғана қолданалатын калькулятор. Бірақ енді биыл электронды болатын болса, ол қолыңызға мына физикалық түрде кәдімгі калькулятор бермейді. Ол компьютерде сондай программа болады, калькулятордан аша алатын. И сол компьютердің өз сіздерге дайындап қойған калькуляторын аша аласыз да, тек қана басқа не болмайды. Және бүйтіп кейбіреулер ойлайтындар бар, компьютермен болатын болса мен жаңа Google-дан іздеп жауабын тауып алмаймын ба? Жоқ, ондай мүмкіндік болмайды сіздерде. Тек қана сол арнайы программа ашылады. Оның ішінде сізге қажетті нәрселердің барлығы болады. Мысалға математика, физика таңдағандарға калькулятор қолдана алатын, химия таңдағандарға Менделеев кестесі немесе жаңа химиялық ерітінділердің жаңа бір коэффициенттер ма, сондай нәрселерге байланысты кесте қолдануға болады. Солар ғана көрінеді жалпы айтқан кезде, бірақ басқа уже сіз Google-ға кіріп, тағы басқа жерге кіріп отыра алмайсыз да ол жерде. Және жоғарыларыңызда камера болғандықтан сіздің ерсі әрекеттеріңіз, артыңызға бүйтіп қарасаңыз, төменнен бірдеңе шұқылайтын болсаңыз, міндетті түрде бұл жердегі бақылаушыларға хабарлама кетеді, сөйтіп сізді аудиториядан шығарып жіберу ықтималдығы бар.
Егер берілген межеден төмен алып қалсам, грантқа түсе аламын ба дейді. Берілген меже деген сұрақты түсінбедім. Егер 50 балдан төмен болсаңыз, жаңа баста айтып өткендей, сіз грант конкурсына қатыса алмайсыз. Грант конкурсына қатыса алу үшін мемлекеттің бекіткен шекті балдарынан асу керек. Ол педагогикалық мамандықтарға 70, медициналық мамандықтарға, ауыл шаруашылығына 65 және басқа мамандықтарға 50 балл. Қазақ тілі және әдебиет пәнінде грантқа неше балл дейді? Бұның жауабын сіздер приложениеден көре аласыздар. Приложениені ешқандай қиын емес. Мына приложение жол кезетті ашып, негізгі бөлімде қазақ тілі әдебиеті деп таңдайсыздар. Мен сізге қазір қарап айтып берейін. Соның ішінде мамандықтар тобы деген бар. Приложение ашасыз, мына жерден көріне ма білмеймін енді. Мысалы, қазақ тілі әдебиеті мұғалімдерін даярлау деген шекті ұпай 111 болған екен. Ол жалпы грантқа. Және қазақ тілі әдебиеті мұғалімдік мамандық болғандықтан, бұл жерде пет квота бар. Ол өңірлерге, әртүрлі облыстарға өзінің конкурсы болады, бөлек, оныкі төменірек болуы мүмкін. Мына жерде бір оқушы бейіндік пәндер бойынша есеп және аудит мамандығын таңдап жатырмын дейді. Соған жақсы оқытатын университеттерді айтасыз ба деген сұрақ сұраған екен. Бұған байланысты айтайын, кез келген мамандық бойынша біздің приложениеге кірсеңіз жоқ кезет деген өзіңізге қажетті мамандық таңдайсыз және қай университеттерде оқытатын көрсетіп тұрады, соған кірсеңіз ол рейтинг бойынша көрсетілген. Яғни ең жоғарында шыққан университеттер сол мамандықты ең жақсы оқытатын университеттер деген сөз. Бұны мен ойдан шығарған жоқпыз. Біз бұны Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бар. Сол жыл сайын университеттердің әр мамандық бойынша рейтингісін шығарады. Сол рейтингті біз алдық. Негізі Қазақстанда рейтинг шығаратын бірнеше ұйым бар. Біз соның ішінде Атамекеннің рейтингін қолданамыз. Соған сүйене отырып, біз өзіміздің жаңа приложениедегі реттілікті қойдық университеттердің. Енді ұбытыға өте жақсы дайындалу әрекеттері, яғни 5 пәннің өзіндік тиімді тәсілдері дейді. Бұған байланысты мен қазір енді ұзақ ешнәрсе айта алмаймын. Бірақ біздің мысалы өткенде эфиріміз болды, ол әлі сақталып тұрған болу керек IGTV-де. Мұхаммед сақталып тұрма бізде, Шиара ханыммен болған. Шиара ханыммен 140 балл алған эфир біздің Instagram парақшамызда және YouTube каналымызда да сақталып тұр осы. Ол кісі енді 140 балл алған соң барлық пәннен қалай тиімді дайындалуға байланысты өз пікірін, ұсыныстарын айта өтті сол эфирде. Соны көрсеңіздер болады. Ол 1,5 сағаттай болды эфир. Сол жерде толыққанды. Негізі болашақта әлі де әртүрлі қонақтар шақыратын боламыз. Ол жақта да толыққанды айтатын болады ол жайлы. Физика, математика пәні бойынша мамандықтардың ішінен ең жақсы 5 мамандық дейді та. Енді бүйтіп қарасақ болады. Ол ең жақсы 5 мамандық деген болмайды, өйткені әр адамға әртүрлі да бұл. Біреулерге ұнайтын мамандық екіншілеріне ұнамайды деген сияқты. Немесе мына мамандық жақсы, мына мамандық жаман деген болмайды та. Мамандықтардың барлығы жақсы, бірақ жақсы жаман мамандық болмайды, жаман маман болады да. То есть сіз нашар маман болатын болсаңыз, жұмыс таба алмай жаңағы айлығы төмен болып жүреді. Егер мықты маман, білікті маман болатын болсаңыз, қай маманды оқысаңыз да өз орныңызды таба аласыз деп ойлаймын. Енді бірақ дегенмен бәрібір айта кететін болсақ, қазір былай айтайық та, атақты, популярный сондай мамандықтар, олар көбінесе енді бірінші кезекте ақпараттық технологиялар, одан кейін жаңағы ақпараттық қауіпсіздік деген және мұғалімдік мамандықтар бар, ең көп таңдалатын проходной жоғары. Проходной жоғары деген сөз ол конкурс жоғары деген сөзде сұраныс көп. Ол мысалы математика мұғалімдігі, информатика мұғалімдігі, физика мұғалімдігі деген сияқты. Немесе мысалға балы, проходной балы төмен болса да өте престижный жақсы мамандықтардың біреуі ол құрылыс мамандығы. Немесе жаңа тау-кен инженерлігі деген бар мысалға. Бұларды онша таңдай бермейді, сол үшін проходной 50 балл және грант көп бөлінеді. Қазақстанда ондай мамандар тапшы, мемлекет ондай мамандар көп керек болған үшін грант көп бөледі да. Бірақ
баратындар өте аз өкінішке қарай. Олардың айлығы сіз яғы неден жоғары жалпы айтқан кезде, өйткені мысалы мен өз кластасымда бар сол салаларда жұмыс жасайтын тау-кен инженериясы деген сияқты. Бұлардың барлығы престижный жақсы мамандықтар деп ойлаймын. Одан кейін мысалға топ 5 университетті айтасыз ба дейді мысалға. Жаңағы айтқандай, ол әр мамандыққа байланысты әртүрлі, бірақ дегенмен біздегі ұлттық университеттер жақсы деп санаймын, және бірнеше жеке университеттер бар жақсы. Оның ішінде мысалға айтайық, IT саласы, экономика саласы, немесе филология саласы болатынбыз, Сүлейман Демирел атындағы университет, немесе экономика заң саласы болатынбыз, Астана, Нұр-Сұлтан қаласында КазГЮ деген университет бар. Или IT саласына барсын, Астанада Астана IT университеті бар деген сияқты бірнеше жақсы университеттер бар, ұлттық болған болмаса да. Бірақ жалпы айтқан кезде КазГУ, жаңағы Сәтбаев, Евразия ұлттық университет дегендер жалпы Қазақстан деңгейінде жақсы университеттер болып саналады. КБТУ-ға тапсыру үшін IELTS керек па дейді. Жоқ, КБТУ-ға тапсыру үшін IELTS шарт емес. Негізінде ағылшын тілін сұрайды, білесің ба деп. Бірақ олар өз емтиханы бар, сол емтихан тапсырасы. Ондай сұрайтын бізде жаңа целевой грантқа тапсыратын Астана IT-де, МУИТ, Халықаралық ақпарат технология университетінде және КБТУ, Қазақ-Британ техникалық университетінде ағылшын тілі деңгейін тексереді. Грантқа түскеннен кейін сіз жазда барып ағылшын тілінен емтихан тапсыру керексіз. Егер ол емтиханнан өтпей қалсаңыз, екінші рет тапсырасыз, тағы өтпей қалсаңыз, тағы тапсырасыз, өткенше дейін тапсыра бересіз. Ең соңында егер тағы бәрінен құлап қалған болсаңыз, сізге айтады, біздің курсымыз бар, соны оқыңыз дейді. Өйткені бізде сабақтар ағылшын тілінде өтеді кейбіреуі, сондықтан ағылшын деңгейіңізді жақсартып алмасаңыз, сабақтар түсінбей қаласыз дейді. Бірақ грантқа түскен баланың грантынан айырып тастамайды, яғни курс предлагать етеді де сіздерге, егер мүлдем білмейтін болсаңыз. Ал егер аздап білетін болсаңыз, ол емтиханнан сүрінбей өтесіз деген ойдамын. Ал IELTS-ыңыз бар болатын болса, тіпті жақсы, сразу IELTS-ыңызды көрсетіп, мен IELTS-тан деңгейім осындай десеңіз, ол кезде сразу өтесіз. Егер ұбыты уақытында оқушының мазасы қашып, ауырса не істейді? Я, бұндай жағдай болса, өте өкінішті, ешкімге басына тілемейтін нәрсе. Бірақ дегенмен ондай жағдай болатын болса, комиссияға айтып, уақытын ауыстыруға болады деп ойлаймын, өйткені биыл коронавирусқа байланысты температура жоғары болғандарды кейінге шегеріп басқа уақыт бекітті. Енді сіздің жағдайыңызда оны комиссия шешеді деп ойлаймын, жалпы біреу ауырып қалса ол сол жерде медпункт болу керек, сол медпункттағылар шешеді деп ойлаймын. Шынымен ауырып тұрсыз ба, әлде просто қашыватсыз ба бұдан? Одан кейін IT мамандығы бойынша оларды айта өттік, және 2020 жылы грант саны дейді. Грант саны дегенде 2020 жылы жалпы айтқан кезде 53 мың грант бөлінді. Биыл 2021 жылы қанша грант бөлінетіндігі, оның грант саны әлі шыққан жоқ. Өткен жылы мамыр айында шыққан еді, биыл біз ұлттық тест орталығына министрлікке айтып жатыр, наурыздан кешіктірмей шығарсын деп. Жалпы айтқан кезде шамамен сол наурыз мамыр айларына қарай шығады. Ал өткен жылы жалпы 53. Ал әр мамандық бойынша қанша грант шыққанын сіз біздің приложениеден жол.kz деген ішіне кіріп көрсеңіз болады. Ол жерде әр мамандық бойынша қанша грант бөлінгендігі өткен жылы көрсетіліп тұр. Және осы жерде қазір сұрап жатқан сұрақтарға да тоқтала өтейік. Кешенді тестілеу қалай болады дейді. Вот көбісі осы жерде шатасады. Кешенді тестілеу деген осыдан 2-3 жыл бұрын алып тастады. Яғни барлығы ұбыт тапсырады. Сіз колледж түлегі болсаңыз да, өткен жылы бітірген, мектепті бітірген, түспеген болсаңыз, мектеп оқушысы болсаңыз да, сіз ұбыт тапсырасыз. Кешенді тестілеу деген жоқ, барлығы бірге сол ұбыт тапсырады. Бөлек экзамен болмайды. Яғни атауы бұрын бөлек, бірақ өзі бірдей еді. Қазір сол атауы да өзі де барлығы бірдей. Ассаламу алейкум. Мен география дүниежүзі тарихы таңдадым. Педагог грантқа түсу үшін минимум қанша балл керек дейді. Мұхтар Амангелдиев деген бауырым. Міне, joo.kz деп
Play Market'ten немесе App Store'dan іздейсіз, ішіне кіресіз, негізгі бөлімде жазасыз география, дүниежүзі тарихы деп, соның ішінде педагогикалық мамандықтар да шығады. Негізі педагогикалық мамандықтар ең кемі 70 балл, бірақ грантқа өткен жылы шекті балл қанша болғанын сол жерден көресіз. Яғни мен бүкіл пәндер бойынша грантқа шекті балды жаттап алған жоқпын. Бірақ мен тура сізге айтып отырғаным сияқты өзімде сол приложениеден қарап айта аламын, себебі сол приложениеге мәліметтерді енгізген біз екені да. Мен де сол жерден қараймын жалпы айтқанда. География дүниежүзі тарихынан мысалға география мұғалімдерін даярлау үшін 90 балл екен, ал тарих мұғалім болу үшін 94 балл болған екен өткен жылы. Лингвистика деген тіл мамандығы, бір кісі сұрапты, лингвистика деген қандай мамандық деп. Қаңтарда ұбт тапсыру міндетті ме? Жоқ, міндетті емес. Енді мынандай сұрақтарды оқымаймын. Мына жерде тағы сұрапты, проходной қанша болды? Проходнойға байланысты барлық сұрақтарыңызға жауапты приложениеден табасыздар. Міндетті түрде жол.кз деген приложениені жүктеп алыңыздар өздеріңізге. Тегін толығымен, ешкім оған ақы сұрамайды. Өте пайдалы болады деген сенімдімін. IT саласында ұлттық университеттер бар ма? IT саласында ұлттық университет бар, ол Сәтбаев университеті бар мысалы. ОБТ-дан 5 пәнге жақсылап дайындалдыратын қандай курсты білесіздер? Негізі енді жақсы курстар көп, көп демей ақ қой, жалпы бар, бірақ ең бастысы ол сіздің өзіңіздің ниетіңізге байланысты. Жақсы курста оқып жүріп та нашар балл алатындар бар, немесе өзі жеке дайындалып жүріп те жақсы балл алатындар бар. Мысалға достық білім беру орталықтары бар, немесе 125 білім беру орталықтары деген сияқты, және тағы басқа да әртүрлі білім беру орталықтары бар. Соларды дайындалсаңыз болады. Бірақ енді ауылдық жерлерде болатын болса, ауылдық жерлерде көбінесе ешқандай орталық жоқ. Мына жерде мен енді сұрақтарды қарап көрейін, бірнеше сұрақ. Сөйтіп біздің қазір эфир бастағанымызға 51 минут болды. Тағы 9 минуттай біз сұрақтарға жауап берсек, сөйтіп эфирімізді аяқтайық. Заңгер мамандығы жайлы айтып беріңізші сондай ақпараттарды. Мына жерде қалай болды? Сондай ақпараттарды қалай, кімнен білсек болады, кімнен кеңес алсақ болады? Біз жаңағы өзіміздің Instagram парақшамыз арқылы, осы YouTube каналымыз арқылы, приложениеміз арқылы сіздерге қолымыздан келгенше максимально көп ақпарат беруге тырысамыз. Сұрақ сұрасаңыз болады, немесе сол жердегі жазылған ақпараттарды зерттеп қарасаңыз болады. Или уже видео түсірген мамандықтар болуы мүмкін да. Бастауыш мұғалімі дегеніміз, иә, география, биология таңдайды емес па дейді, иә, география, биология таңдайды. Шығармашылық емтиханда проходной қанша дейді? Ол шығармашылық емтиханда проходной болмайды, мамандыққа байланысты болады проходной. Шығармашылық емтихан тапсырып, көп деген мамандықтар. Мысалы айтайық, дене шынықтыруда мұғалім боламын десеңіз, НВП мұғалімнен боласын десеңіз, шығармашылық тапсырасыз. Немесе өнер саласына музыкант боламын десеңіз, тоже шығармашылық тапсырасыз. Немесе журналист боламын десеңіз, архитектор боламын десеңіз, шығармашылық тапсырасыз. Яғни бір-біріне қатысы жоқ әртүрлі мамандықтар, олардың барлығында шығармашылық емтихан тапсырады, бірақ әр саланың шығармашылық емтиханы әртүрлі, өзіне байланысты. Мысалға жаңағы спорт саласы бойынша норматив тапсырасыз. Өнер саласы бойынша сол өлең айтасың, тағы бірдеңе қыласың деген сияқты. Журналистика бойынша мақала жаздыру мүмкін, тағы басқа нәрселер жазады. Сондай әр саланың өзінің несі бар. Ол жайлы біз видеода шығардық, осы YouTube каналымызда болсын, Instagram-да бар, ол туралы айтылған. Енді мен қарап отырдым, сұрақтардың бәрі бір сарынды екен, жаңағы шекті балдарды сұраған. Шекті балға байланысты жаңағы мен айтып өткендей жол.кз деген приложениемізде барлығы жазылған, сол жерден көрсеңіз болады. Және қанша грант,
университеттер жайлы мәлімет деген сияқты, және ол жерде де сұрақ сұрау мүмкіндігі бар. Біздің посттарымыздың астында оқушылар көптеген сұрақтарына жауап тауып жатады. Немесе біз жауап беріп үлгермей жатқан сұрақтарға оқушылар білетіндері болса, бір-бірлеріне де жауап беріп жатады. Яғни біздің приложениемізге қош келдіңіздер, келіңіздер, көріңіздер, жаңағы қолданыңыздар, барлығы тегін. Жақсы, бүгін көңіл қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сіздерге пайдалы болды деген үміттемін. Сау саламат болыңыздар.